Айтыңызшы, ондай Жан, болса, сәлем былай саған болса деп. Қалаулымдықтардан. Жоқ, мен есімде қалып мен қойған ғой, адам алты ай- жақсы сөйлесін, 6 ай екі сөйлемесін. Тоқтай қойшы, айналайын, қарағым, тоқтай қойшы. Абзалға тоқтамадың, хотя бы маған тоқтай қойшы, иә. Не, мен Жоқ, саған бауырым, тұрайыншы мен- Назерке. Байкардақ, Байкардақ. Тоқта, мен сөйлеп болайын. Шш, тоқтаңдаршы екеуің де, құдай, кәдімгі ашуға бой алдырмай ақ. Байзақовамен мен 6 ай бойы Әлем Бенд дейтін топпен жұмыс атқардым. Клипімізға түсті Байзақова. Мен Байзақовамен қол ұстасқан жоқпын, мен жабысқан жоқпын. Байзақованың өзінен де сұрасаңдар болады. Мен етек жеңді жиып ал дедім. Мен Байзақованың айтқан сөзі бар: «Мен каратэден мастер спортамын, Азиянды алғанмын», – деді. «Сол травма алғаннан соң спорт тастап кеттім», – деді. «Басыңнан травма алған шығарсың», – деп айттым Байзақоваға да, сен етегіңді ашып жүрген үшін. Мен үшін сол етегін ашып жүретін қазақтың қыздары бір бас істемейтін қыздар ма деп те кейде ойланып қаламын. Жоқ, сен салдың ғой оны, салдың ғой қолдап өзің. Мен қолда, мен страницаңа. жұмыс істедім, мен жұмыс істедім, клипті мен салдым деп тұрмын. Қазақилықты айтасың, шыққан.